6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Шараларды сақталмаған. Апа, қойыңызшы, мен көрініске қатысам. Кешірім сұраймын сізден. Бірақ бұл байқау мектеп үшін маңызды. Оның үстіне сіздің балаңыздың өзі қатысқысы келіп отыр. Рұқсат беріңіз. Жоқ, ұлым ешқандай да қойылымға қатыспайды. Себебі, мен үшін ұлымның денсаулығы маңыздырақ. Әзере мейірімді, ақ көңіл, жазуда демі. Ал мен ондай емеспін. Әзере, өтте жақсы қыз. Мақсат, не болды? Анаң рұқсат етті ме? Жоқ. Барлығына сенің әлсің. Мақсат, өзі үрінші бастады ғой. Неге бәрін бүлдіресіңдер? Сахнаға шығу біреудің арманы шығар, ал сендер. Сонда барлығын мен ғана кінәлімін бе? Мектеп қалай да болса сайысқа қатысу керек. Басқа бала табасыңдар ма? Жоқ, әлде өздерің ойнайсыңдар ма? Білмеймін, өздерің біліңдер. Меніңше Нартай аға мен Сәуле апай бір шешім табады. Сен сахнаға шығасың, ойнамашы. Уақытымыз аз, басқа шешім жоқ. Біз сахнаға шықпаймыз. Балалар, бізде біраз өзгерістер болып тұр. Данияр Шерханды ойнамайтын болды. Неге? Данияр, біз саған Балу аюдың рөлін береміз. Ал Шерханды Нартай ағайларым ойнайды. Ал Маулиді Азамат ойнайтын болды. Мен? Жоқ-жоқ. Азамат, сенің қолыңнан келеді. Қобалы жұптап қалсымше. Азамат, бір-бірімізге уәде беріп едік қой, көмектесеміз деп. Менің арманымды орындауға көмектесші. Жеңіске ең қатты ұмтылғандар ғана жетеді. Қалай қатты ұмтылсам екен. Қарашы мыналарды. Көрсетемін мен әл сендерге. Тамаша. Сәлем қой, біз дайынбыз ба? Я дайынбыз. Керемет, онда жүріңдер, бастаймыз. Балалар, қойылымдарын керемет. Жарайсыңдар. Уақыт бөлгеніңізге рахмет аға. Балалар, рахмет! Біздің жаңалықты естідің бе? Менің балам басты рөлді ойнайды. Thank you.
Бірнәрсе бүлдіріп қойама деп қорқамын. Не үшін? Шерханның рөлі үшін бе? Егер осы қойылымда жеңсек, атанасы электр самокатын алып береміз депті. Кімді ойнаса да бәрі бір емес пе? Бастысы жеңсек болды ғой? Данияр Шерханға ұқсайды. Даниярға Шерханды ойнаған ыңғайлы. Түсінікті. Мүмкін абайын ағайға айт көреміз. Ол үшін ешнәрсе жасағым келмейді. Азере, ол біздің сыныптасымыз ғой, көмектесіп көрейік те. Ол бәрібір оны түсінбейді. Келсем, ол тентек бала. Бірақ негіз онда емес. Ол жай ғана бізге басқа жақсы жағын көрсеткісі келмейді. Оны әлсіз де ойлап қалады деп ойлайды. Дұрыс айтасың, кейде одан асқан бала жоқ. Адамдармен тез тіл табысады, көмектеседі. Оны жаман бала деуге қимаймын. Дұрыс айтасың, маған да көмектесетін кездері болған. Бізде оған қиналған сәтте көмектесуіміз керек. Апай мен ағайға айтайық. Балам, Данияр, мұнда жалғыз өзің не істеп отырсың? Бар жақсы ма, балам? Иә, барлығы жақсы. Сіздер, ерте кепсіздер ғой. Иә, дайындық қалай? Дайындық жақсы. Данияр, балам, сен бүгін балуды ойнайды екенсің ғой. Соны Шерханды ойнамадым деп ренжіп отырсың ба? Ренжіме, балам, ештем кетпейді. Иә, бірақ мен аюды ойнағым келмейді. Неге? Балу жақсы кейіпкер ғой. Ол Маугілидің ұстазы, әрі ең жақын достарының бірі. Бірақ маған аю ұнамайды. Мен Шерхан сияқты мықты кейіпкерді ойнағым келеді. Дакош, кімді ойнағаның маңызды емес, қалай ойнағаның маңызды. Дұрыс па? Әрине, анаң дұрыс айтады. Барлығына өзімнің әлімін. Мұна гипс болмағанда Шерханды ойнаушы едім. Балам, енді соған бола ашуланудың қажеті не? Мен қойылымға үлкен кедергі жасадым. Бірақ достарым менен теріс айналып кетпеді. Олардың сенімін ақтай алмағаныма жыным ұстап тұр. Онда сен достарымнан кешірім сұра. Олар мені ешқашан кешірмейтін шығар. Балам, олар сенің шын достарың болса, міндет түрде кешіреді. Оған күмәнданба. Әрине.
Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Мына жер бос ба? Иә, бос. Отырыңыз. Рахмет. Сіз бүгін құлбыр келіпсіз. Рахмет. Сізге де костюм жарасады. Сізге де рахмет. Азамат үшін дайындалып келдім. Тамаша. Жаңалықты естідіңіз бе? Қандай? Азамат Маугліде ойнайтын болды. А, иә. Айтып еді маған. Ол жерде қатты уайымдап жүр. Менен гөрі сізге жақын. Үйде де Азамат сіз туралы көп айтады. Аузынан тастамайды. Мен жайлы ма? Е? Үнемі еркелетіп жүреді дейді. Тәттілерін сақтап қояды дейді. Рахмет сізге. Құлыншағым, өткенде екі күн жұмысқа шықпап едім, тамақ ішпепті. Оны да айтты. Көңілгей болмай сол күндері. Аспаз апа үйге келіп, тәтті тамақ дайындап берсе ғой. Көршілердің барлығы хош иісін сезіп, үйге қонаққа келер еді деп, әжесі екемізді әбден күлдірді. Қызық екен. Айзере, Азамат, мені кешіріңдерші. Барлығына күнәлі мен. Данияр, біз саған ренжімедік. Иә, Данияр, уайымдама. Барлығы жақсы. Қалайша? Осылай тез кешіре салдыңдар ма? Мен өз басым адамдарға көп ренжіп жүре алмаймын. Шынымды айтсам, мен саған ренжіген жоқпын. Тек қатты ашуланғаным болмаса, шынайы достар бір-біріне ренжімейді. Мен сені кешірдім. Сендер мені жақын дос деп санайсыңдар ма? Тіпті бауырымыз деп санаймыз. Сен біздің аю бауырымызсың. Данияр, таптым. Нағыз аю болу үшін гипсіңді бояйық. Өзі қояла. Нартай ағай, Сәуле апай. Маған қойылымға қатысуға рұқсат берді. Шынымен де рұқсат берді ме? Иә, кеше әкем екеуміз анамды көндірдік. Мақсат, сен бізді алдап тұрған жоқсың ба? Жоқ апай, сенбесеңіз көрермен жақта анам отыр. Онда қандай рөлді ойнайсың? Әкеланың сөзін жатқа білемін. Маған мүмкіндік беріңіз. Бәрекел, қазір онда саған грим жасап, костюм кигізейік. Иә, тездетейік. Достар, маңызды сәтте сендердің қастарында болатын болдым. Акеланы ойнаймын. Жақсы бол, сен үшін уайымдап жүредім. Құрметті көрермен, сәлеметсіздер ме? Қазір сіздердің алдарыңызда 104-ші мектеп оқушылары өнер көрсетеді. Олардың таңдаған шығармасы Киплингтің кітабы бойынша Маугли. Азамат, барлығы дұрыс па? Мұндай көп адам келеді ойламаппын. Азамат, сенің қолыңнан келеді. Мен саған сенемін.
адамзат баласы ғой. Бірақ бұл жерде не істеп жүр? Қызық екен, құрбаққа сияқты секіріп жүр. Адамзат баласын маған беріңдер. Оның қайда екенін айтыңдар маған. Бұл бала осында. Ол менің олжам. Қайтарыңдар. Соңғы шайқасын болса да баланы бермеймін. Олынды менің қамқорлығымда. Кеңестің не айтатын көрек. Құрбақа, сенің тағдырыңды енді кеңес шешетін болады. Саған брат қойған дұрыс. Бірақ қандай? О, таптым, Маугли. Біз сені Маугли деп атаймыз. Жүріңдер, балаларым, кеңеске барайық. Маугли, сен де қалма. Акела, кеңесімізді бастайық. Барлығы жиналған болар. Я, балы, дұрыс айтасың. Бүгін біз адамзат баласының тағдырын шешеміз. Бірінші сөзді Ракшаға берейік. Рахмет, Акелла. Адамзат баласы, маған өзі келді. Бүгіннен бастап, атым Аугли. Мен оны асырап аламын. Бұған қарсы болатындар сөйлесін. Ешкім қарсы болмаса... Адам баласы орманда өмір сүре алмай. Ол менің олжам. Негізінде Шерхан дұрыс айтады. Адамзат баласы бұл жерде өмір сүре алмайды. Жоқ. Джунгли заңы бойынша адамзат баласының өмірін сақтап қалу үшін құн төлеуге болады. Сонымен қоса, мен кеңес қатысушыларына жаңа ғана өзім ұстаған өгіз етін дайындадым. Багира бала үшін құн төлеуге дайын. Қолдайтындар оң жаққа жиналсын, қарсылар сол жаққа жиналсын. Олай болса, мен де баланы жақтаймын. Джунгли заңы бойынша барлығы да дұрыс. Бірыңғай шешім қабылданды. Маугли бізбен өмір сүреді. Енді ол бізбен қандас. Багира, өгіздің еті қайда? Өгіздің еті? Анау ескі ағаштың қасында. Менен бәрі бір қашып құтыла алмайсың, адамзат баласы. Өкіре бер, өкіре бер. Бір күні сені де мұртыңнан ұстап сүйрейді. Мен адамдарды білем. Багира, Шерхан бұл істі қалдырмай, кегі алуға тырсады. Баланы алда ақшай қасқа дайындау керек. Мен оның ұстаз болайын. Біраз нәрсе үйретемін. Жүр, Маугли, саған талай қызық көрсетейін. Ракша, балаларыңды Маулимен бірге жібер. Оларды аңшылыққа үйрету керек. Ал мен қастарыңда боламын. Шерхан үшін уайымдамаңдар. Жарайды, сендерге сенуге болады. Маугли, енді сен бізбен қандассың. Ұмытпа. Біз қандаспыз, сен және мен. Сәлем шудың ғой. Кешір, мен сені қорқытым келмейді. Сен біздің ауылдансың ба? Сені бірінші рет көріп тұрмын. Жоқ, мен ұшықтағы орманда тұрамын. Орманда? Иә, неге күлесің? Орманда тек жануарлар тұрады ғой, адамдар емес.
Сенің атың кім? Менің атым Маугли. Ал сенің атың кім? Менің атым Джамира. Джамира, маған ауылыңды көрсете аласың ба? Әрине, менімен жүр. Менің ең жақын достарым бар. Олардың аты Багира мен Балу. Достарың аттары қызық екен. Багира, Балу, олар да сен сияқты бір түрлі ме? Жоқ, олар адам емес. Қара қабылан мен айы ғой. Маугли, сен әрдайым бір нәрсе ойлап табасың. Джамира, уақыт аз. Маған қызыл гүлді табу керек. Мен ондай гүлді ауылдан байқаған жоқпын. Масқара, енді не істеймін? Қызыл гүлді таппасам, Шерханды тоқтату мүмкін емес. О, қызыл гүл? Сен осында екенсің ғой. Біз қандаспыз, сен және мен қызыл гүл. Қызыл гүл? Қайдағы? Бұл болды қой, Маугли. Ай! Тісте жазады. От өте қауіпті, оны қолмен ұстама. Маугли, тездетейік. Әйтпесе, арғы жақтағы бауырларымызды Шерхан жеп қояды. Иә, Джамира. Тездетуіңді сұраймын. Міне, Маугли, ұста, есіңде болсын. Егер от қажет болмаса, оны тез арада суға лақтыр. Рахмет, Джамира. Маугли, тездетейік. Біз Шерханды жеңіміз керек. Сәттілік, Маугли. Сау бол. Маугли біздің бауырымыз, оны сатпаймыз. Соңғы рет қайталай, Макела. Маугліді маған беріңдер, ол менің олжам. Мен осындамын, Шерхан. Бергел күшік. Қазір сенің сазайын тартқызам, мынау қызыл гүл, Шерхан. Мүмкін емес. Бұл сенде қайдан жүр? Мынау. Қаншасын! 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 Тәне, бергел! Маугли, кешіріңдерші, екінші қайталанбай. Бұл жерде мен сені көретін болсам, аямаймын. Ал қазір жоғал көзіме көрінбей. Түсіндім, кешіріңдер. Кешірім өтінем. Жарайсың, Маугли. Айттым ғой сендерге, бір күні адам баласы Шерханға көрсетеді де. Шыныме де ер жетіпсің. Е, жарайсың, досым. Есейіп кетіпсің, балам. Уақыт келген сияқты. Адамдар арасына оралуым керек. Рахмет сендерге. Ешқайсыңды ұмытпаймын. Көмегің керек болса, мені қай жақтан іздеу керек екенін білесіңдер, бауырлар. Бұл осы ұйымдастырылған сайыстың соңғы қойылымы болатын. Қазылар алқасы ақылдасып шешім қабылдау керек. Қай мектептің оқушылары киноға түсуге лайық, оны біз сәлден кейін білеміз. Жарайсыңдар, керемет болды. Көмектесіп жібергенің үшін рахмет. Біттім ғой деп тұрған. Қорққаның көзінен көрінді. Ендігі сөз кезегін қазылар алқасының төрағасына береміз.
сонымен бас жүлдені 104-ші мектеп оқушылары ұтып алды. Дубльді соғы болады. Оғын қарам, Сәуле апай мен Нартай ағайды ұйытқа қалдырып жүрмей. Әрине, мен де ұйытқа қалдырма, мен саған сенемін. Камера, мотор.